достар, бәріңе сәлем. Қалдарыңыз қалай? Бүгін тағы жақсы ойлармен бөліспекшімін. Бүгін қаржылық туралы. Қаржылық сана, қаржылық энергияны өзінің өміріне тарту. Мен жаңа ғана бір нәрсені ойладым. Менің қызымның қалайтын нәрсесін ойладым. Ол оны өте қатты қалайды. Оны төлейтін оның әкесі. Және мен сол әкесі үшін блок қоя жаздадым. Ол қымбат шығар дегенде, оны төлей алам екен дегенде. И осы сәтте мен блок қоя жаздадым. Блок дегенде сол әкесі арқылы қызыма баратын энергияны, білімге жұмсалатын ақшаны анасы блок қояды. Сол кезде ер адамға деген келетін ресурстар жабылады деп ойлаймын. Өйткені біз әйелдің жаны баланың білім алуын қалап тұрса да, әйелдің миы және өзінің ішіндегі кедергілер, қорқыныштар, өзінің өміріндегі, өзінің ата-бабасының өзінің бағдарламасы бойынша блок қойылып қалса, ол блок қандай? Бірақ блок болуы мүмкін қаржының энергиясын еркек арқылы келуін тоқтатып қалу. Бұл қымбат, бұл қымбаттау шығар, ол оқу өте қымбат дегенде де сондағысы өзіңді құнсыздандыру деген бұл жерде. Егер білім қымбат болса, оның бағасы сондай, қойған бағасы солай, сен сол деңгейге жете алмай тұрсың, өзіңді қоя алмай тұрсың, өзіңді миыңнан кедергілерді алып тастап, бүкіл миыңмен, жаныңмен, бүкіл энергиямен мен сол деңгейге жете аламын, маған ол жеңіл келеді. Мен болмасам да әйел болса, әйел арқылы емес, еркек арқылы. Мүмкін ол еркек әкесі шығар, мүмкін ол еркек ағасы, інісі шығар, немесе балаларының әкесі шығар. Сол әйелдерге жалпы энергиясы әйелдің табиғатына сәйкес келетін әйелдерде ақшаның бәрі, ресурстың бәрі ер адамдардан келіп жатады. Өйткені неге? Ол әйел, ол энергияның ортасы. Энергияның келуіне жаңағы мынандай не сияқты құдық болады ғой? Құдықты былай басып тұратын мұнайды шығарған кезде жер астынан. Сол жер астынан, үстінен, жан-жақтан энергияның келуін қамтамасыз ететін әйелдер. Сондықтан әйелдер еркектердің өмірлеріне жақсы мүмкіндіктер келуін, жақсы үлкен ақшалар келуін қыспауымыз керек. Ақша ол жақсы. Ақша ол сенің рухани байлығының, тазалығының көрсеткіші. Ақша жаман деген ол білімсіз адамның айтуы мүмкін. Мысалы, білімі жетпейді, бір нәрседен қорқынышы бар, дұрыс жасамайды, өз жолында емес, адамдар ғана ақша кедергі деп ойлауы мүмкін. Көп ақша, қажет емес. Көп ақша ол адамды құртады. Осы қате ұғымдар. Сол ұғымдарды мидан алып тастау керек. Егер сенде сондай ұғым болса, сен өзің бір нәрседен қорқасың, бір нәрсеге білімің жетпейді, бір нәрсеге басың жетпейді, сен жалқаусың. Егер еркектердің ойында, әйелдердің ойында сондай болатын болса, жалқау болма. Бірінші қимылда, денеңді көтерді, қимылда. Содан қимылдағаннан кейін бір ойлар пайда болады. Адамдарды көресің, жан-жаққа шық, елден шық, шетелге бар, өз қалаңнан басқа қалаға барып кел. Бір өзіңнің норма зонаңнан шық, сол кезде ақшаның пайда болғанын көресің. Сіздер қалай ойлайсыздар?